Кеш жарық, құрметті BP компаниясының серіктестері және біздің серіктестер арқылы жиналып отырған қонақтарымыз, біздің қазақ тіліндегі тікелей эфирге қош келдіңіздер. Сіздермен тікелей эфирде өте жағымды жаңалықтар, ағымды ақпараттармен таныстыратын мен, Райхан Жаманқұлова, Тараз қаласының тұрғыны, BP компаниясының серіктесі боламын, достар. Бүгінгі ақпараттарымыздың, әрине, BP компаниясы жайлы. BP компаниясының иегері, біздің тамаша өндірісіміз, ғажайып біздің өнімдер және де жомарт маркетинг жоспарыменен тамаша нәтижелер туралы айтылатын болады, достар. Сондықтан оттарыңызды қойып, гүлдеріңізді лақтырып, белсенді отыруларыңызды сұраймыз барлығымыз. BP компаниясы, өздеріңіз білетіндей, 2016 жылдың қараша айында, қараша айының 11-інде құрылды. 2017 жылдың 15 қаңтарында әлемдік нарыққа өзінің өзі бір ғана өнімімен өзін паш етіп көрсеткен компания. Компанияның өндірісі штат Ютада орналасқан. Біздің BP компаниясының негізін құрушы Дэн Пэтнам деген азамат, өздеріңіз білесіздер, тек қана Америкада емес, Европа елдерінде де және біздің ТМД елдерінде де өте танымал азамат. Біздің Қазақстанымызда да осы бірнеше рет болды, өздеріңіз көптеріңіз көрдіңіздер, достар. BP компаниясы 2017 жылы ең бірінші әлемдік нарыққа шыққан кезде өзін бір-ақ өнімменен көрсеткен компания, достар, әлемге паш еткен компания. Ол өздеріңізге аты мәлім ғажайып өнім, ол біздің Elevate өнімі. Күндізгі тамақ қоспасы, химиясыз және консервантсыз, синтетикасыз 100% табиғи өнім. Құрамында көптеген саңырауқұлақтар бар, өздеріңізге аты таныс кордицепс, ганодерма, шиитаке деген сияқты, радиола розовая және 30 келі жеміс жидектің сублимациялық сығындысы, өздеріңіз күнде қолданып жүрген алма, шие, брокколи, сәбіз, қызанақ сияқты және көптеген жеміс жидектердің сублимациялық сығындысы және де көптеген дәрумендер кешені бар екен. Ол бір ғана дәрумен емес, А, Б, С, Д, Е, К витаминдері және де көптеген микро-макро элементтер. Ол бөлек-бөлек алып жатпайсыздар, кальций бар, магний, железо, цинк, темір қышқылы, иә, цинк сияқты көптеген микро-макро элементтер. Бұл Elevate-ті қолданған әрбір адам, айта кетейін, достар, біздің өнімдердің бәрі сертификатталған. Әлемдік нарыққа шығу үшін өздері көптеген әлемдік сертификаттарға ие болады, алады. Бірінші күннен бастап халал, веган, кашер сертификаттары және де GMP, ISO сертификаттары, Америка Құрама Штаттары, біріккен, Швейцария, Германия сертификаттары және де біріккен сертификаттар және штат Ютаның сертификаты бар. Ол да әлемдік сертификаттарға жатады. Және де әрбір ел өздерінің елдеріне барғаннан кейін, әрине, ол елде сертификат алады. Біздің елде өзіміздің халал сертификатты осы 8 жыл, 8 жыл биыл болады, достар, мұны бірнеше күннен кейін десек те болады. Сондықтан осы 8 жылдың ішінде біз халал сертификатын 3 рет жаңалап қойдық, достар. Сондықтан міне ол өте біздің өнімдердің табиғи екенін, дәрі емес, ешқандай дәрі дәрмек емес, ешқандай да, достар, мынау дәрумендер емес, дәрумендерге де жатпайды және биологиялық активті қоспаға жатпайды, достар. Бұл біздің өнімдер жасушалық, біздің әрбір жасушамызға керек өнімдер, жасушалық өнімдер, кәдімгі тамақ, достар. Сондықтан Elevate-ті қолданған әрбір адам ең бірінші күннен бастап күш қуат сезетін болады. Күш қуат сезе отыра адамнан депрессия кетеді, стресс, жүректің қобалжуы, қан қысымының артуы, иммунитет өте жоғары деңгейде көтеріледі. Қолданғаннан кейін өздеріңіз де байқайтын боласыздар, адам жасара бастайды. Әрине, ағзамызға күнделікті микро-макро элементтер бар, ағзамыз тазалана бастаған кезде адамның жасы да ұзара бастайды. Сондықтан 700-ден астам ауруға өзінің профилактикасын жүргізеді. Elevate өнімі бір ғана капсула, мына суреттен көріп отырғандай, басқа компаниялардан бөлек-бөлек алатындай бір ғана өзі басқа компанияның 15-16 банкісін бір ғана өзі атқарады екен. 30 шақты десек те болады, достар. Сондықтан Міне, күндізгі тамақ қоспасы бір деген уақытта 180 мемлекет қабылдаған бір ғана өнімменен әлемдік нарыққа шығып кеткен компания, достар. Ал енді компания бізге келесі жылы тағы да бір тамаша өнім ұсынды. Ол түнгі тамақ қоспасы, химиясыз және консервантсыз 100% табиғи өнім Accelerate деп аталынады. Суреттен көріп отырғандай, екі түрлі капсула тұр, достар. Біреуі ақ түсті капсула, екіншісі күлгін түсті капсула. Құрамында көптеген Elevate-ке қараған уақытта басқашалау, достар. Капсула ұқсас болғанменен, жұмыс істеу негізі де, құрамы да басқалау. Сондықтан далада өсіп тұрған шөптердің тамырынан алынған микро, макроэлементтер, достар, 36 түрлі шөптер бар. Сондықтан алоэ вера да бар, бақбақ өнімі, гумин қышқылы, белсендірілген көмір, зімбір, алтай тамыры, топинамбур, көптеген жеміс жидектер, достар. Сондықтан ақ түсті капсуламыз, біз екі түрлі капсуламыз бізді таңертеңге дайындайды, достар. Сондықтан ақ түсті капсуламыз бізді ұйқымызды тыныштандырады, нерв жүйесін қалпына келтіреді, есту қабілет, есте сақтау қабілеттерін нормаға келтіреді. Қан қысымының артуы, төмендеуі болса, қанттың артуы, төмендеуі болса, барлығы баланс нормаға келіп тұратын болады, достар. Сондықтан ал күлгін түсті капсуламыз бұл Restore деп аталынады, яғни біздің ағзамызды тазалаушы құралымыз, достар. Сондықтан құрамында пробиотик, пребиотик, энзим бар, достар. Күлгін түсті капсуламыз, иә. Бұл ағзамызда біздің көптеген шлактар болады, токсиндер бар, ауыр металдарға шейін бар, паразиттер бар, өздеріңіз көріп жатқан шығарсыздар тірісінде, иә, достар. Сондықтан біздің түнгі тамақ қоспамыз Accelerate өнімі, достар, қолданыңыздар. Және де қанша сағат ұйықтасаңыздар да, Accelerate өнімін 2 сағат ұйықтап тұрсаңыздар да, миыңыз тынығып, ұйқыңыз қанып, бір еңсеңіз көтеріліп тұратын болады, достар. Сондықтан міне, бір біріне ұқсас өнім, сырттарының бәрі спирулина, достар. Одан кейін компания бізге қазіргі таңда бірінші орында жүрек тұр да, иә, достар. Мына Great Greens өнімі, жаңағы жүрек, жүректі білесіздер, иә, достар. Қазіргі таңда аурудың бірінші орында тұрған ауру ол, өздеріңіз білетін шығарсыздар, жүрек ауруымен инфаркт дейді, инсульт дейді, қан қысымының артуы, қант диабеттерімен шалдығып жатқан адамдарымыз өте көп екен. Сондықтан бізге компания ол жағын да ойластырып қойды, достар. Атынан көрініп тұрғандай, Би Кардио деп аталынады, достар. Кардио, көрдіңіздер ма, жүрек және қан тамырларына арналған Би Кардио өнімі қан ағымын жақсартады, достар. Бұл да адамға күш қуат береді, әсіресе инфаркттан кейін, инсульттан кейін мына біздің ауырып жүрген адамдарымызды тез қалыпқа келтіреді, достар. Қан қысымын жүруін нормаға келтіреді, тездетеді, шлактардан арылтады, холестерин деңгейін тиімді реттейді, тамырлардың бітелуіне және паразиттердің пайда болуына жол бермейді, азот оксидін күшейтеді екен. Сондықтан бұл әрбір отбасында болу керек деп біздің қазіргі таңда көріп жатқан шығарсыздар, иә, біздің кішкентай бүлдіршіндерімізге дейін бар, ондай арамызда бар, қант диабетімен ауырып жүрген кішкентай бүлдіршіндеріміз бар. Сондықтан мына Бикардио өнімі әрбір отбасында болу керек деп есептейміз. Метаболизмде қалдықтарын кетіреді, достар. Әсіресе Бикардио өнімі біздің мына әйел азаматтар, әйел заттарының құрамында, ағзаларында көптеген мынау қанның дұрыс жүрмеуі, шлактар, өйткені бізде жас кезімізден бастап біз бала көтереміз, сондай күндер болады да. Сондықтан солардың бәрін қалдықтарын тазалап, сыртқа қарай айдап шығарады. Ал ер азаматтардың күш қуатын көбейтеді. Қазіргі таңда проблема болып жатқан осындай ауруларымыз да бар, достар, оның ұялатын түгі де жоқ. Сондықтан ер азаматтарымыздың күш қуатын да көбейтеді екен. Сондықтан, достар, осы Бикардио өнімін айта жүріңіздер және әрбір отбасында болу керек деп, үлкендерге де және де кішкентай бүлдіршіндерімізге де арналған Бикардио өнімі, достар. Азот оксидін күшейтеді. Одан кейін, достар, осыдан бірнеше жыл бұрын, білесіздер, әлемдік бір деңгейде әлемдік пандемия басталды, иә. Сондықтан көп компаниялар жабылып, көп компаниялар заттарын ала алмай жатқан кезде біз тоқтаған жоқпыз, достар. Ал біздің компания бізге тез арада шешімін тауып берді. Ол сол 2019 жылы ғана әлемдік пандемия басталған кезде бізге Би-иммун деген өнімді бізге ұсынды. Біз де тез арада қабылдай қойдық. Қазіргі таңда осы өнімді қолдана отыра біздің ауырған адамдарымыз болса, тез тұрып кетіп жатты. Және де бізде компанияда 180, 100-ден аса мемлекеттің арасында осы біздің өнімдерді қолданған бойынша, біздің өнімдерді қолданған азаматтар бойынша бізде өлім тіркелмеді. Ол үлкен көрсеткіш, достар. Сондықтан біздің иммунитетімізді өте жоғары деңгейде көтереді, достар. Иммундық жүйені қолдауға арналған жаһандық препарат деп аталынуға болады, достар. Ацерола шиесі, бузина, ганодерма, эхинацея бар және дәрумендер А, В, С, Д, Е, К витамині, мырыш, хром, селен дейді. Құрамында уыз сүтінің пептидтері бар, арналған пептидтері бар. Біздің тамаша өніміміз Би-иммун. Және қазіргі таңда иммуно код деген өнімдеріміз де бар, иә, достар. Осындай өнімдеріміз бар. Бұлар да біздің тромбтың болдырмауына, тромбтың болдырмауын, жүректің қобалжуын, жүректің тарсылдауын, жүректің бір ауруын, солардан да сақтайтын болады. Қан қысымының артуы дейді, қан диабетімен ісіктерді де болдырмайды, достар. Инфаркт, инсульт, барлығына өте жоғары деңгейде адамның нық аяқтан тұруына тез арада көмектеседі, достар. Енді одан кейін, достар, бізде өнімдер өте көп. Қазіргі таңда бізде компания одан кейін бір тамаша бір орында тұрған жоқ қой біздің компания. Сондықтан компания заманауи жүргеннен кейін біздің иеміздің өзі, компанияның негізін құраушы, заманауи түрде бізде жақсы өнімдер шығарып беріп жатыр. Бетке және теріге арналған өте тамаша өніміміз бар, ол Rejuvenate деп аталынады. Сол кезде шыққан, бізден де сұрады. Годжи жидектерінің жасушаларымен жасалынған біздің Rejuvenate өнімі. И бұл өнімді қолданған адам, сыворотка, иә, сары су. Сондықтан бұл өнімді қолданған әрбір адам бірінші күннен бастап сезеді, беттеріңіз жалтырап шыға келеді. Одан кейін беттеріңізді ағартады, қара дақтардан арылтады. Ұсақ әжімдер, бертін келе үлкен әжімдер, мына псориаз, экзема дейді, беттегі безеу жасөспірімдерде, оның орны қалдықтары бар акне, солардың бәрін рет ретіне келтіреді. Бұл керек десеңіз, мына күйген жерлерге де болады, тыртықтарға да болады, достар. Осындай Rejuvenate өнімі біздің ботокспенен ота, пластикалық отаны алмастыратын осындай Rejuvenate өнімі бар. Басқа компаниялардан бөлек бөлек алып жатпайсыз, достар. Бір өзі 15-16 банкіні алмастырады. Сондықтан Rejuvenate өнімі біздің шешуші құралымыз, әдемілік шеші, әдемі болуға шешуші құралымыз, достар, Rejuvenate өнімі. Енді бізде өте тамаша өнімдер, қандай өнімдер бар еді? Бізде тамаша тамаша өнімдер бар, достар. Қазір Rejuven дейді, Regener дейді, ол куркума, куркуминменен біздің мына вирустарға қарсы, тұмауға қарсы онкопротектор, өте тамаша, ыстықтай да, суықтай да қолдана берулеріңізге болады. Одан кейін қазір Nutri Energy деп аталынады. Біздің күш қуатымызды, протеині бар, біздің енді магазиннен көріп жатасыздар, мен слайдпен көрсетпей ақ қояйын, достар. Сондықтан Nutri Energy деген өте тамаша өніміміз бар. Чия дәнектері қосындысы бар құрамында, ағзамызды тазалап, адамның шаштың, тырнақтың түсуіне, түспеуіне де, бұл адамның табиғи формаға келуіне де, жасаруына да ықпал ететін осындай тамаша өнімдеріміз бар, достар. Одан кейін енді жақын арада шықпақ, енді орнына басқашалай шығады. Қазір мына Hydrate өнімін көрсетіп тұрмыз. Бұл да pH-ымызды өзгертеді. Жақын арада бізге тамаша басқашалау шығып береді енді, достар. Енді осындай pH pH деген біздің ағзамызда қышқыл көбейген сайын, достар, бізде аурулар да меңдей бастайды екен. Оған да байланысты аурулардың меңдеуі. Сондықтан pH-ты 7,5-ке, 9,5-ке дейін көтеріп, біздің қышқылымызды нормаға келтірген кезде паразиттердің өздерінің бәрі жоқ болатыны. Сондықтан міне Хайдрейт өнімдері де бар. Енді тамаша-тамаша өнімдеріміз бар, достар. Енді осы өнімдерді қолдана отыра біздің көптеген біздің клиенттеріміз бар, бізде серіктестеріміз бар, қаншама нәтижелер бар. Бір YouTube каналының өзінде миллиондаған нәтижелер бар. Әлеуметтік желілерді қарайтын болсақ, Инстаграм желісі, мынау TikTok желісі жарып жатыр, достар. Қазіргі мына WhatsApp, тағы да қандай бар еді, Телеграм каналдар, енді өте көп. Сол жерлерде тамаша нәтижелерді көресіздер, достар. Мысалы, қан қысымы десеңіздер, ол көптеп шыға келеді, бірнешеуі шыға келеді, санай алмайсыздар. Қан диабет десеңіз, болмаса жаңағы мынау алопес ауруы деп шыға келетін болсаңыздар, Биепик деп алдына жазып шығаратын болсаңыздар, әлеуметтік желіде өте көп. Соның бірі біздің арамызда барлықтарыңыз отырсыздар, барлықтарыңызда нәтиже бар, достар. Соның бірі мен өзімді таныстыра кетейін. Мен жасым 57-те, 58-ге қарай кеттім, достар. Көп жылдан бері осы біздің Тараз қаласында біздің дәрігерлердің тізімін, дәрігерлер өздерінің тізімдеріне алған болатын. Өйткені мен қан қысымым, жасым 40-қа келген уақытта мен қан қысымымен ауыра бастадым. Ол кезде менде 170 болатын, достар. 170-пен қойды. Енді 30-дан асқаннан кейін ақ ауырсам керек, достар. Содан мен 10 жылдай дәрігерлердің тізімінде тұрдым. Бірінші терапевт алып еді 170-пенен, одан кейін мені кардиолог алды, одан кейін маммолог, эндокринолог, гинеколог деп 5 жерде 10 жылдың ішінде 5 жер мені тексере бастады. Енді 10 жылдың ішінде тапқаны, 10-шы жыл тапқаны, соның бәрі неден десек, оның бәрі әрбір ауру, сіздер білесіздер, мына нерв жүйеміздің стресстен, депрессиядан болады. Ондай менде де болды, достар. Сондықтан сол аурулардың бәрі сондайдан басталады екен, нерв жүйеміздің дұрыс қалыпқа келмеуінен, көңіл күйіміздің төмендеуінен, иммунитеттің төмендеуінен болады. Сөйтіп барып жаңағы қышқылды да айтып отырмын ғой, қышқылымыздың да көбеюінен болатын сияқты. Сондықтан, достар, 10-шы жылы менен тапқаны зоб ауруы, достар. Зоб, қалқанша бездің өте үлкен дәрежеде 10 сантиметрдей, 9 сантиметр 9 миллиметр, достар, үш бөліктен тұрады. Сол тамырларын жая бастаған кезде менде қан қысымым 235-ке дейін көтерілді. Қантым менің 12-14 болды. Мына көзімнің көруі де 3,25 болды, достар. Қолым қалтырап тұратын, белімде грыжа, көкірегімнің бәрінде кисталар болатын, достар. Сондықтан мен енді көзіміз ашық, көкірегіміз ояу деген сияқты, мен барлық жерден мүмкіншілік іздедім. Қолымды қусырып қарап отырған жоқпын бір дәрігерлерге қарап. Әрине, дәрілерді қоса іштім және биологиялық активті қоспаларды да қолдана бастадым, достар. Қолдандым. Біздің Тараз қаласында бірнеше енді компаниялар бар, олардың да барып көрдім. Интернеттен халықтық емді де қолдана бастадым, достар, шөптерді де қайната бастадым. Бірақ, достар, мен барлығы жақсы, барлығы тамаша, бірақ мен 2017 жылдың аяғына таман, достар, осы Биепик компаниясымен таныстым. Бір ғана ол кезде Elevate өнімі ғана бар еді, сол өнімді қолдандым. Қазіргі таңда енді ортасында айтпай ақ қояйын не болғанын. Қазіргі таңда, достар, менің қан қысымым нормада. Жасым 57-58-ге қарай кеттім. Бұрын 235-ке дейін барған болса, қазір, достар, 120, 130, 140-қа дейін барады. Ал енді қантым бұрын 12-14 болған болса, қазір 4,9, 5,1. Көзімнің көруі де жақсарды, 1,75-ке түсті, бұрын 3,25 болса. Қалқанша без мен, достар, осы Шымкент қаласына барып, тексеруден өттім. Сол кезде менде қалқанша безден кішкентай ғана қалыпты, мына бір сүйелдің үлкендігіндей, достар. Көкірегімде барлық киста жоқ, белім түзуленді, қолым қалтырамайды, көңіл күйім өте жоғары. Сол сияқты мен сияқты адамдар өте көп, достар. Сондықтан мен қуана айтамын, қазіргі таңда осы BP компаниясына маған айтып кеткен сол адамға және BP компаниясының біздің негізін құрушы Дэн Пэтнамға және біздің ғалымдарымызға үлкен үлкен алғысымды айтамын. Әрине, бірінші Алла, достар. Енді осындай.